ассалаумағалейкум қадірменді көрермен тікелей эфирде жаңалықтар студияда алмат хамит сары салынуға болмайды елдегі эпидемиологияық жағдай бақылауда бәріміз бірге жұмыла күрессек коронавирусты жеңеміз осы бір қиын шақта қазақстандықтарды жылы сөзімен демеген қазақстан республикасының президенті қасым жомарт тоқаев өзінің твиттер парақшасында осылай деп жазды азаматтарды карантин талаптарын қатаң сақтауға шақырамын сары уайымға салынуға болмайды көңіліміз көтеріңкі болып жарқын болашаққа сенуіміз керек басты тойларымыз әлі алда коронавирусқа шалдыққандарға қажетті ем жасалады азаматтарға бизнеске материалдық қолдау көрсетіледі коронавирусқа шалдыққан екі азаматымыз емделіп шықты жалпы елдегі эпидемиялық жағдай бақылауда бәріміз бірге жұмыла күрессек індетті жеңеміз халықтың денсаулығы үшін аянбай еңбек етіп жатқан дәрігерлерге полиция қызметкерлері мен әскери қызметшілерге ризашылығымды білдіремін қазақстан республикасының президенті қасым жомарт тоқаев жұмыла көтерген жүк жеңіл дәл осы қиын қыстау кезеңде облыс төңірегіндегі жалғызбасты қариялар мен мүмкіндігі шектеулі балаларға көмек көрсетілді игі бастама қалалық нұр партиясы филиалының мен кәсіпкерлердің қолдауымен жүзеге асып отыр партия белсенділері белсенділері мен өңірдің бір топ еріктілері жүз әлеуметтік осал топтағы тұрғынға сүт өнімдерін апарып берді жұқпалы індет да қозғалысын шектеді оның үстіне шаһарға шығып азық түлік сатып алуға қаражат жетіспеушілігі кейбір орандықтың қолын байлап отыр қиын кезеңде бұл жағдайға халықтың қамын ойлағандар барынша көмек көрсетуде қайырымдылық акцияларын ұйымдастырды аясында жалғыз басты қариялар мүгедектер мен аз қамтылған отбасылар қамтылды партия белсенділері шаһардағы елу жалғыз басты қарияның үйіне сүт өнімдері салынған қораптарды апарып берді

мұнымен қоса жүзге тарта мүгедек балаға дәл осындай азық түлік жәшіктері таратылды шара партия төрағасы Азарбаевтың тапсырмасы тапсырмасымен кедергісіз келешек ардагерлерді ардақтайық жобалары аясында коронавируспен күресу үшін біз біргеміз акциясы арқылы жүзеге асып отыр шараға қалалық партия филиалының қызметкерлері жасотан жастар қанаты белсенділері жетісу ұйымының жастары олар есікке қағидаты бойынша қол әлеуметтік қораптарды тапыстат біздің басты мақсатымыз осындай қысылтаяң кезде біз бір бірімізге қолдау көрсетіп отыру біздің мынау жалғыз басты қарттарымыз үйден шыға алмай отыр соларға осындай өнім апарып беру енді біз осы акциямызбен өзге де кәсіпкерлерімізді өзге де азаматтарын қала тұрғындарын осындай ә, көмек көрсетуге осындай қиын сәтте бір бірімізге қолдау көрсетіп бірге болуға шақырамыз біздің мына волонтерларымыз бар жаңағындай қол тимей жатса осындай затты біз берем, апарып бер біздің волонтерларымыз алып апарып беріп орта дәнекер болуға дайын біз барша осы қала тұрғындарын осындай қиын сәтте бірге болуға шақырамыз айта кетейік партияның бұл қайырымдылық шаралары он сегізінші наурыздан бері іске асырылып келеді бұған дейін қаладағы ажар бастауыш партия ұйымы мемлекеттік маңызы бар мекемелердің қызметін үздік жүргізетін мамандарға бес мың дана маска тегін таратты сонымен қатар нұротандық ажар қыдыралина үш мың дана медициналық бетперде тікті амина құдайберген нұржан мұқанов жетісу арнасы Жетсулық еріктілер көмекке мұқтаж отбасыларына көмектесуді жалғастырып жатыр біз біргеміз республикалық жоба аясында олар талдыорған қаласы мен ескелді ауданына барды облыстағы еріктілер біргеміз жетсу хэштегімен талдырғандағы аз қамтылған отбасыларына барды соның бірі лаура Акимжанова. жалғыз бастана қазір екі қыз тәрбиелеп отыр ол жетсулық еріктілердің қайрындық жарасын әлеуметтік желіден біліп көмек сұрапты осы ретте жастар үйіне азық түлік антисептиктер медициналық маскалар апарып берді еріктілер ескелді ауданындағы қарабұлақ ауылына да барды қажетті заттар отарбековтар отбасына да жеткізілді отанасы ерке үш баланы өз асырап отыр ұйымдастырушылар осы аймақтағы көмекке мұқтаж үш үйді қамтыды олардың айтуынша бұл қайырымдылық облыстық жастар орталығы мен жетісулық кәсіпкерлер демеушілігімен жүзеге асып отыр аслан есімді осы қаламыздың жас кәсіпкері осы бес отбасыға қолдаған болатын одан кейін кеше аубекеровтер отбасы қолдады үш отбасына бүгінгі таңда төрт отбасына жалпы кемпіровтер отбасы қолдап отыр бұл ә, акция аудандардың барлығында жастар ресурстық орталығы арқылы автоволонтерлық қызмет арқылы өтіп жатыр жалпы 21 бірінші наурыздан бүгінгі күнге дейін жетісулық автоеріктілер отыз отбасын қамтыған алдағы уақытта қауіпсіздік мақсатындағы қажетті заттарды өңірдегі тағы отыз жанұяға таратпақ осы ретте олар облыстағы бизнесмендерді бұл игі қолдауға шақырады мадина берікқызы ерлан азанбай жетісу телеарнасы әлемде тәж жалды бүгінгі күні 476.776 адам жұқтырған дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек қауіпті кеселден 117.327 сі сауығып қатарға қосылыптан, ал үндет 21.338 адамның өмірін жалмаған жер жаһан бойынша күн сайын өсім 25 бес асып тұр мәліметтер тіпті сағат сайын өзгеріп жатыр Қазіргіні COVID-19 вирусы 200-ге жуық елде тіркелген негізгі ошаға аспанасты елі ал италия иран испанияда ауру өршіп тұр ақшта бұл үндеттен қайтыс болғандар саны мыңнан асты ал көрші Қырғыстанда 44 жағдай тіркелсе өзбекстанда дертті жұқтырғандар саны алпыс италияның солтүстігінде коронавирустан көз жұмғандардың мүрделері кремациялауға әкетіліп жатыр сирията қаласындағы шіркеуге жиналған табыттарды тасуға әскерилер жұмылдырылған себебі көз жұмғандардың көптігіне байланысты жергілікті крематорийлар мен мәйітханалар үлгермей жатыр айта кетейік бұл қала індеттен ең көп зардап шеккен бергама шаһарынан отыз шақырым жерде орналасқан жалпы бүгінде италия коронавирус құрбандарының саны бойынша әлемде бірінші орында елде індеттен жеті үш адам қайтыс болды еуропада COVID-19 дертіне қарсы шығарылған вакцина клиникалық сынамадан өткізіле бастады эксперименталды дәрілердің арасында безге ауруына қарсы препараттар да бар тест жұмыстарына нидерланд бельгия люксембург ұлыбритания мен испаниядан 3200 науқас қатысатын болады ал франциядағы сынама жұмыстарына 800-ге жуық адам жұмылдырылады әлемдегі детке байланысты токио олимпиадасы 2021 жылға шегерілді халықаралық олимпиада комитеті бұл шешімді алдағы уақытта ресми түрде жарияламақ бұған дейін канада австралия ұлыбритания халықаралық олимпиада комитетінен олимпиаданы кейінге шегеруді талап еткен олар токио ойындары 24-ші шілдеде басталса спортшыларын жібермейтіндігін мәлімдеген еді еске салайық жазғы олимпиада ойындары 24 төртінші шілде мен -ші тамыз аралығына жоспарланған бұған дейін олимпиада ойындары тек соғыс кезінде ғана тоқтатылған еді топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған меруерт қыдырбайқызы жетісу телеарнасы соңғы мәлімет бойынша елде COVID-19 жұқтырған адам саны 97-ге жетті денсаулық сақтау министрлігі баспасөз қызметінің ақпарынша коронавирус кешеден бері тағы 17 адамнан анықталған ал күні алматыда емделген екі азамат бұл аты жаман індеттен айыққан еді жалпы қазіргі сәтте қауіпті ауруға шалдыққандардың Елібесі бесі нұрсұлтанда 34-і алматы қаласында екеуі қарағанды екеуі шымкент қаласында ақтөбе алматы жамбыл және солтүстік қазақстан облысында бір-бір жағдайдан түркелген 6963 азамат карантинде оның 2.164-ті стационарлық болса, 4.799-ы үйде жатыр. Қадырмен дүгер өлмен, әзірге айтар ақпарат осы, біз өздеріңіз бен 15.17.00-де жүздесеміз.